1932 жылы құрылған Ақтөбе облысын тұңғыш рет кім басқарды? Алғаш рет қай өндіріс орны салынды? Бірінші болып салынған білім ордасы қайда орналасқан? Өз өлкеңіздің тарихына қатысы қызықтырған сауалдарыңызға облыстық мұражай қызметкерлері мен жергілікті тарихшылар жауап береді. Быйыл Ақтөбе облысының құрылғанына 90 жыл. Осыған орай облыстық өлкетану мұражайында мерекелік экскурсия басталды. 1869-1940 жылдарға арналған өлке тарихы залы көпшілік назарына ұсынылды. Мұражай қорындағы 119 мың жәдігердің 300-і дәл осы залда орналасқан. Мұнда ескі құжаттар, алғашқы ғимараттардың макеті, сол жылдары қолданылған тұрмыстық бұйымдар мен төс белгілер бар. Жалпы өлке тарихы залында Ақтөбе бекінісінің құрылуы, өлкенің сауда ісіне байланысты дамуына байланысты материалдар берілген. Сонымен қатар 20-шы ғасырда Алаш партиясының құрылуы, 1916 жылдар аралығындағы ұлт азаттық көтерілістер, 1918-20 жылдар аралығындағы азамат соғысы, кеңес үкіметінің орнауына байланысты экспозициялар жасақталған болатын. Ең алғашқы қоныс аударушылардың өздерінің жеке тұтынған заттары, тұрмыстық бұйымдар және де осы жылдарға байланысты қару-жарақтың түрлері қойылған. Жалпы бұл залда 300-ден аса экспонаттар берілген. Ақтөбе аймағы ғана емес, жалпы Қазақ даласында қыз балаларға арналған тұңғыш білім ордасы Ырғызда ашылды. Бұл мектептің ашылуы барша Алаш жұртына жағымды жаңалық болды. Біздің өңірдегі тұңғыш екі мектептің бірі әрі бірегейі. Қаламызда жұмыс жасаған ең алғашқы екі мектеппен танысуға болады. Ол екі класты Ақтөбе орыс қазақ училищесі және де Ақтөбедегі орыс қазақ қыздар мектебі болып табылады. Және де бұл экспозицияда ұлы ағартушы педагог Ыбырай Алтынсаринді ерекше атап кетеміз. Және де өңірден шыққан тұңғыш қазақ дәрігері Мұхамеджан Қарабаев болып табылады. Және де қыздар арасындағы тұңғыш дәрігерлеріміздің бірі Аққағаз Досжанованы ерекше атап кетуге болады. Бұл облыстағы тарихи орындардың бірі Көкжар жәрменкесінің сұлбасы. Биыл 155 жыл толатын Көкжар жәрменкесі Ақтөбе облысы Ойыл ауданында орналасқан. Қазір онда жәрменкенің сауда қатарлары, кіріс шығыс құжаттарын жүргізген комитет үйі, мешіті мен көпестердің үй секілді тарихи ғимараттары сақтаулы. Темірде бой көтерген шіркеу мен Ойылдағы алғашқы мешіттің макеті де экспонаттар қатарында. Облыстың 90 жылдығына арналған мерекелік экскурсия наурыздың 20-сына дейін жалғасады. Сондай-ақ жергілікті тарихшылардың қатысуымен жыл бойы онлайн сұхбаттар ұйымдастырылады. Райгүлен Шыбай, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.